Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы соқтығыстар. Сабақтың жоспары. Бірінші сұрақ – соқтығыстар, соқтығыстар ұғымы. Екінші сұрақ – соқтығыс кезіндегі сақталу заңдары, соқтығыс құбылыстарын диаграммада кескіндеу. Үшінші сұрақ – серпінді және серпімсіз соқтығыстар, массалық центр жүйесі. Төртінші сұрақ – нейтрондардың қозғалысының серпінді соғыстар әсерінен баяулауы, серпінсіз соқтығыстың физикалық мысалдары, соқтығыс кезіндегі энергияның берілуі. Реал физикалық есептерді шешуде импульстың және энергияның сақталу заңының қолданылуы мысал болып, абсолют серпінді және серпінсіз денелердің соқтығысы болып табылады. Соққы немесе соқтығысу өзара әсер өте қысқа мерзімде болатын екі не одан да көп денелердің соқтығысуы болып табылады. Тура мағынасындағы соққыдан басқа атомдардың не биллиард шарлардың соқтығысуы, бұған адам трамвайдан секіргенде жерге соғылуы сияқты тағы басқаларды жатқызуға болады. Соқтығысатын денелердің өзара әсер күштері, соққы немесе лездік күштер өте үлкен болатыны сонша, оларға әсер ететін сыртқы күштерді есепке алмауға болады. Бұл соққы процесі кезіндегі денелер жүйесін жуық түрде тұйықталған жүйе деп есептеп, оларға сақталу заңдарын қолдануға мүмкіндік береді. Соққы кезінде дене деформацияға ұшырайды. Соққының мәнісі сонда, соқтығысқан денелердің салыстырмалы қозғалысының кинетикалық энергиясы қысқа уақытта серпінді деформацияның энергиясына айналады. Соққы кезінде энергияның соқтығысқан денелер арасында бөлініп таралуы болады. Бақылаулар денелердің салыстырмалы жылдамдығы соққыдан кейін бастапқы мәніне жетпейтінін көрсетеді. Бұл идеал серпінді денелер және идеал тегіс беттер болмайтындығымен түсіндіріледі. Денелердің салыстырмалы жылдамдығының соққыға дейінгі және соққыдан кейінгі нормаль құраушыларының қатынасы эпсилон қалпына келу коэффициенті деп аталады да, ол келесі теңдеумен анықталады. Эпсилон тең V' бөлінген V. Бұл жердегі V' дененің соқтығысқаннан кейінгі жылдамдығы болса, ой соқтығысқанға дейінгі жылдамдығы. Егер соқтығысатын денелер үшін эпсилон 0 болса, мұндай денелер абсолют серпімсіз деп аталады. Ал егер эпсилон 1-ге тең болса, абсолют серпімді болады. Практикада барлық денелер үшін эпсилон 0 мен 1-дің арасында болады. Мысалы, болат шарлар үшін 0.56-ға тең, піл сүйегінен жасалған шар үшін 0.89, ал қорғасындыкі 0-ге тең, жуық шамамен 0-ге тең болады. Алайда кейбір жағдайларда денелерді жоғары дәрежедегі дәлдікте не абсолют серпімді, не абсолют серпімсіз деп қарастыруға болады. Денелердің түйісу нүктесінен өтетін және жанасу бетіне нормаль түзу соққы сызығы деп аталады. Егер денелер соққыға дейін олардың масса центрі арқылы өтетін түзу бойымен қозғалса, соққы центрлік болады. Біз тек соққыларды қарастырамыз. Центрлік абсолют серпінді және серпімсіз соққыларды. Абсолют серпінді соққы деп, денелердің соқтығысуының нәтижесінде өзара әсерлесуші денелерде ешқандай деформация қалмайтын және соққыға дейінгі денелердің барлық кинетикалық энергиясы соққыдан кейін қайтадан кинетикалық энергияға айналатын екі дененің соқтығысуы. Бұл идеал жағдай екенін ескеруіміз керек. Абсолют серпінді соққы үшін импульстың және энергияның сақталу заңдары орындалады. Мысалы, M1 және M2 шарлардың соққыға дейінгі жылдамдықтарын V1, V2 деп белгілейтін болсақ, ал соққыдан кейінгі жылдамдықтары V1' және V2' деп белгіленеді.
Экранда суретте көрсетілгендей, соққыларды бірнеше түрде жасауға болады. Мысалы, суретте көрсетілген массасы M1 дене V1 жылдамдықпен қозғалатын болса, соқтығысқанға дейін M2 дененің жылдамдығы V2 0-ге тең болады. Ал екінші жағдайда соқтығысқаннан кейінгі M1 дененің жылдамдығы V1 штрих, ал M2 дененің жылдамдығы V2 штрих әріптермен белгіленуде. Тура центрлік соқтығысу жағдайында шарлардың жылдамдықтарының векторлары соққыға дейін де кейін де олардың центрлерін қосатын түзудің бойында жатады. Жылдамдық векторларының осы түзуге проекциялары жылдамдықтардың модульдеріне тең. Олардың бағыттарын таңбамен көрсетеміз. Оңға қарай қозғалған оң мән, солға қарай қозғалғанға теріс мән береміз. Осындай сақталу заңдарының түрі келесі бірінші екінші өрнек түрінде жазылады. Яғни бірінші өрнекте импульстың сақталу заңы массасы M1 дене V1 жылдамдықпен, массасы M2 денеге V2 жылдамдықпен қозғалған бір бағытта соқтығысады. Соқтығысудың нәтижесінде M1 дене V1 штрих жылдамдыққа ие болады, M2 дене V2 штрих жылдамдыққа ие болады. Сәйкесінше олардың импульстары соққыға дейінгі және кейінгі қосылады, және олар бір-біріне тең болады. Ал энергияның сақталу заңы бойынша екінші өрнек түрінде жазылады. Бірінші және екінші өрнектеріне сәйкес түрлендірілу жүргізе отырып, үшінші теңдеуді алуға болады. Яғни M1 V1 минус V1 штрих тең M2 V2 штрих минус V2. Сонымен қатар, екінші теңдеуден M1 V1 квадрат минус V1 штрих квадрат тең M2 V2 штрих квадрат минус V2 квадрат. Осы өрнектен алатынымыз, егер өрнекті бір-біріне бөлетін болса, онда V1 плюс V1 штрих тең V2 плюс V2 штрих теңге шығады. Үшінші және бесінші өрнекті шешетін болсақ, келесі алтыншы жетінші өрнектерді аламыз. Яғни V1 штрих мына теңдеумен, ал V2 штрих жетінші теңдеумен анықталады. Енді осыған байланысты бірнеше мысалдарды талдайық. Егер осы өрнекте екінші дене соқтығысқанға дейін тыныштықта болатын болса, яғни V2 0-ге тең болатын болса, онда V2 штрих M1 минус M2 бөлінген M1 плюс M2 көбейтілген V1. Ал V2 штрих тең 2 M1 V1 бөлінген M1 плюс M2. Бұл 8-ші және 9-ші теңдеулерді мысалдары әртүрлі екі шар үшін талдайтын болсақ, егер екі шардың массалары тең болатын болса, екінші шар соққыға дейін тыныш тұрса, онда соққыдан кейін бірінші шар тоқтайды, яғни V1 штрих 0-ге тең болады. Ал екінші соққыға дейінгі бірінші шар қозғалған жылдамдықпен сол бағытта қозғалады, яғни V2 штрих V1-ге тең болады. Келесі бір жағдай M1 M2-ден үлкен. Бірінші шар соққыға дейінгі бағытта қозғалсын, аз жылдамдықпен жалғастырады, яғни V1 штрих V1-ден кіші. Соққыдан кейінгі бірінші шар жылдамдығынан үлкен, яғни V2 штрих V1 штрихтан үлкен болады. Келесі бір жағдай M1 M2-ден кіші, яғни бірінші шар бағыты соққы кезінде өзгереді, шар кейін ыршиды. Екінші шар бірінші шардың соққыға дейінгі қозғалыс бағытында қозғалады, бірақ аз жылдамдықпен, яғни V2 штрих V1-ден кіші болады. Экранда 3-ші және 4-ші суреттерде көрсетілгендей. Ал Г жағдай M2 әлдеқайда үлкен M1 болса, мысалы, шар қабырғаға соғады үйдің, тағы да сол сияқты. 8-ші және 9-ші теңдеуден V1 штрихтен минус V1, ал V2 штрихтен 2 M1 V1 бөлінген M2-ге, немесе ол 0-ге жуық шамамен тең болатындығын көруге болады.
Бұл 6-шы және 7-шы өрнектерден шығады. Енді келесі 2-шы жағдайда M1-M2-ге тең жағдайды қарастыратын болса, 6-шы өрнектен V1-V2-ге тең, V2-V1-ге тең түріне келеді. Яғни массалары бірде шарлар, жылдамдықтарымен алмасады. Енді абсолют серпінсіз соққы. Екі дене соқтығысқаннан кейін бірігіп, әрі қарай бір тұтас дене болып қозғалады. Абсолют серпінсіз соққыны бір-біріне қарсы қозғалған пластилиннен, мысалы саздан жасалған шарлар көмегімен демонстрациялауға болады. Егер шарлардың массалары соққыға дейінгі жылдамдықтары V1 және V2 болса, импульстың сақталу заңын пайдаланып, өрнекті мына түрде жазуға болады. Яғни M1 V1 плюс M2 V2 тең M1 плюс M2 көбейтілген V. Бұл жердегі V бұл массасы M1 M2 денелердің соқтығысқаннан кейінгі бірігіп қозғалған кездегі ортақ жылдамдығы. Олай болса, осыдан V-ны табатын болса, келесі 10-шы өрнек түрінде осы теңдеуден әрі қарай табамыз. Егер шарлар қарама-қарсы қозғалса, олар импульсі үлкен шар қозғалған бағытта қозғалыстарын бірге жалғастырады. Ал дербес жағдайда, егер шарлардың массалары тең болса, яғни M1 M2-ге тең болса, онда V тең, V1 плюс V2 бөлінген 2-ге тең болады. Енді центрлік абсолют серпінсіз соққы кезінде шарлардың кинетикалық энергиясы қалай өзгеретін анықтайық. Шарлардың соқтығысу процесінде олардың арасында деформацияға емес, олардың салыстырмалы жылдамдықтарына тәуелді күштер әсер етеді. Онда біз үйкеліс күшіне ұқсас күштермен істес боламыз. Сондықтан механикалық энергияның сақталу заңы орындалмауға тиіс. Деформация салдарынан жылу энергиясына не энергияның басқа формаларына өтетін кинетикалық энергияның шығыны болады. Бұл шығынды денелердің соқтығысқанға дейінгі және соқтығысқаннан кейінгі кинетикалық энергияларының айырымы бойынша анықтауға болады. Яғни экранда көрсетілгендей жаңағы серпінсіз соққының соққыға дейінгі кинетикалық энергиялары екі шардың M1 V1 квадрат бөлінген 2 плюс M2 V2 квадрат бөлінген 2-ні береді. Егер осыдан M1 плюс M2 соқтығысқаннан кейінгі екі дене қосылған кездегі оның кинетикалық энергиясының формуласын алып тастайтын болса, онда Delta WK осы екі өрнекті түрлендірсек, M1 M2 бөлінген 2 M1 плюс M2 көбейтілген жақшаның ішінде V1 минус V2-нің квадратына тең болады. Егер соғылған дене бастапқыда тыныштықта тұрса, яғни V2 0-ге тең болса, онда V ортақ жылдамдық M1 V1 бөлінген M1 плюс M2-ге тең болады. Сәйкесінше, кинетикалық энергияның өзгерісі Delta WK M2 бөлінген M1 плюс M2, M1 V1 квадрат бөлінген 2-ге тең болады. Енді бүгінгі дәрісімізді аяқтала келе, екі сұрақтарына келетін болса, бірінші сұрақ – соққы дегеніміз не? Екінші сұрақ – қалпына келу коэффициенті дегеніміз не? Үшінші сұрақ – центрлік соққы дегеніміз не? Төртінші сұрақ – қандай соққы үшін импульстық және энергиялық сақталу заңы орындалады? Бесінші сұрақ – центрлік абсолют серпінді соққыдан кейінгі денелердің жылдамдығын қалай анықтауға болады? Бұл өрнектер қандай заңдардың салдары болып саналады? Алтыншы сұрақ – абсолют серпінсіз соққы дегеніміз не? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.